Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Summa amma ba'd Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Avvela kulli madaq maqtavlar Hamda sana shukurlarimiz Bugungi ulusning ulugini O'zining ulug' farzini o'tuvga Eng qasiyatli mekanga O'zining uyini jinab o'tirgan Жаратушы иеміз Аллаху Субханаху ва Тағалаға болғай. Алла Тағаланың игілігі мен ізгілігі, салауаты мен сәлемі күндердің ішіндегі ең қасиетті жұма күні деп сүйіншілеген ардақты пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллямға оның пәк отбасы мен салихалы саңлақ сахабаларына дарғай. Құрметті жамағат, бүгінгі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының еліміздегі жұма күніндегі жұма жүздесуіндегі уағыз тақырыбы садақа береке кілті деген тақырыптың төңірегінде өрбітін болады иншалла. Алла Тағала өз жолында мұқтаж жандарға қол ұшын созып садақа амалын жүзеге асыратын атымтай жомарт жандарды ерекше жақсы көреді. Алла ризалығы үшін жасалатын әрбір іс және берілетін зат садақа деп аталады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның имам Тирмизи риуайет еткен хадисінде бауырыңа қарсы жүзіне күлімсіреу ол бір садақа. Жақсылыққа шақырып жамандықтан қайтару ол да садақа. Жолда Адасқан адамға жол көрсету, бағыт бағдар беру, ол да садақа. Зағиф жанға көмек көрсету, ол да садақа. Жолдан тас, тікен, сүйек секілді кедергі келтіретін нәрселерді алып тастау садақа. Өз шелегіңнен бауырыңның шелегіне су құйып беру де садақа деп айтқан болатын. Демек, құрметті жамағат, Садақа деген тек қана мал дүниемен берілетін ғана құлшылық емес, садақаның шеңбері өте кең екен. Берілетін садақа үлкен кіші деп бөлінбейді. Не берілсе де ықыласпен Алланың ризалығы үшін берілген зат, істелген іс, әрбір амал садақа болып табылады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадисінде иттақуннара валау бишиддати тамрати дейді. Жарты құрманы садақа беріп болсын, тозақ отынан өздеріңізді сақтаңыздар дейді. Қарап отырсақ, құрма беру, құрманы садақаға тарату әркімнің қолынан келетін жеңіліс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір құрма емес, тіпті жарты құрманы садақаға беріп болсын, өзіңізді тозақ отынан сақтаңыздар дейді. Демек, садақаның үлкен кішісі болмайды, тек Алланың ризалығы үшін ниетпен, ықласпен берілуі керек екен. Алла Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімнің 200-ден астам аяттарында садақа беру, мал сарып етудің сауабы жайында баяндаған. Садақа қабыл болу үшін үш шарты бар екен. Яғни жасалған жақсылық істің садақа болу үшін діни тұрғыдан үш ерекшелікке ие болуы қажет екен. Біріншісі мұқтаж жанға берілу керек. Екіншісі Алла ризалығы үшін берілуі тиіс. Үшіншісі берілген садақа өз мүлкінен адал табысынан болуы қажет екен. Міне құрметті жамағат, садақа қабыл болу үшін дұрыс болу үшін осы аталған жоғардағы шарттарға ие болуы қажет екен. Садақа беру үшін белгіленген бір уақытпен шектелмейді. Білесіздер, намаз құлшылығын жүзеге асырсақ, арнайы өзінің бекітілген 5 уақыты бар. Парыз уақыттар намаздардың, басқа да сондай нәпіл намаздардың да уақыттары кейде белгіленіп жатады. Дәл сол секілді қажылық, ораза секілді құлшылық ғибараттардың белгіленген айлары бар, күндері бар.
Ал садақа құлшылығына келетін болсақ, күн демей, түн демей, әр уақытта Алланың ризалығы үшін жасалатын құлшылық екен. Осымен садақа құлшылығы уақытпен шектелмейді, уақытқа бөлінбейді, тек Алла ризалығы үшін ниетпен берілген әрбір іс, жасалған амал садақаға жатады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде, Құранның аяттарында осы жайында баяндалған. Мәселен, қасиетті Құранның Бақара сүресінің 274-ші аятында жаратушы Раббымыз: "Әллазина юнфикуна амвалахум биллейли ваннахари сирран ва аланиятан, фалахум ажрухум инда раббихим ва ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун." Мал мүліктерін күндіз түні жасырын немесе ашық садақа бергендердің сыйы Раббысында, яғни Алланың құзырында дейді. Оларға қауіп қатер де, қайғы да болмайды дейді. Демек осы аяттан байқайтынымыз, садақаны күндіз түні жасырын да, ашық та берген адамға үлкен Құдай Тағаланың құзырында сый бар екендігі біздерге ескертіледі. Ондай жандарға қауіп те, қатер де болмайтындығын Алла Тағала сүйіншілейді. Садақа Алланың ашуын басады. Абу Хурайра радиаллаху анхудан жеткен хадисте Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям: "Ас-садақату тутфиу ғадаба Рабби ва тадфау митата-с-су'и" дейді. Садақа Раббының ашуын басады және жаман өлімнен сақтайды деген екен. Бұл хадисті имам ат-Тирмизи риуаят етті. Келесі бір садақаның пайдасы, садақа апаттан, ауру сырқаттардан өзінің есін сақтауына себепкер болады екен. Али радиаллаху анхудан жеткен хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Бадиру бис садақати фа иннал балаа ла ятахаттаха." Садақа беруге асығыңыздар. Себебі пәлекет, апат садақаны аттап өтелмейді, садақаны озалмайды деп ескерткен екен. Келесі бір хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Ва дауау мардакум бис садақати." Ауру сырқаттарыңызды садақа беру арқылы емдеңіздер деген. Басқа бір риуаяттарда имам Байхақидің риуаятында жасырын берілген садақа Алланың ашуын қайтарады дейді. Демек, құрметті жамағат, біз садақа беру арқылы бұл дүниенің де, ақыреттің де жамандығынан, қиындығынан құтылуға үлкен септігін тигізетін құлшылық екендігін көріп отырмыз. Құран аяттарында Алла Тағала: "Уама тунфиқу мин хайрин фа инналлаха бихи алим." Қандай да бір қайыр садақа берсеңдер де, Алла Тағала оны толыққанды біледі дейді. Яғни Бақара сүресінің 273-ші аятында. Ал келесі аятта Сәбә сүресінің 39-шы аятында Алла Тағала: "Уама анфақтум мин шайин фа хуа юхлифуху ва хуа хайру разиқин." Алла жолында не жасасаңыздар да, қандай хайлы садақа іс жасасаңыздар да, Алла Тағала міндетті түрде оның орнын толтырады. Ол ризық берушілердің ең хайырлысы делінген. Яғни кейбір адамдар пендешілікпен ойлауы мүмкін. Егер садақа берсем, мал мүлкімді сарып етсем, азайып қалады ғой. Өзім кейін қиналып қалуы мүмкін ғой деп ой кетуі мүмкін. Бірақ Алла Тағала айтып отыр: "Қандай да хайыр садақа берсеңіздер де, Алла Тағала оның орнын еселеп толтырады" деп отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадисінде де: "Саласатун ухсиму алейхинна ау хаддисукум хадисан фахфазуху." Мен сіздерге үш нәрсені серт беріп, Аллаға серт беріп айталамын. Осы сөзді жадыларыңызда сақтаңыздар дейді. Біріншісі: "Ма нақаса малу абдин мин садақатин." Пенденің мал дүниесі садақа беру арқылы кемімейді, азаймайды. Азайғандай емес. "Уала зулима абду мазламатан фасабара алейха илля задаллаху биха иззан." Қандай да бір пендеге бір зұлымдық келіп, бір әділетсіздікке ұшырайтын болса, әлгі пенде сабыр сақтаса, Алла Тағала оның мерейін үстем етеді, абыройын асқақтатады дейді.
وَلَا فَتَهَ عَبْدٌ بَابَ مَسْأَلَةٍ إِلَّا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِ بَابَ فَقْرٍ. Ал қандайда бір пенде тіленушіліктің жолын ашатын болса, есігін ашатын болса, Алла Тағала оған кедейліктің есігін ашып қояды деген. Демек осы хадистен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ант етіп, серт беріп, осы хадисті өзінің үмметіне жаттауға, жадыларыңызда сақтауға баяндаған осы хадисте алғашқысында садақа беру арқылы мал дүние кеммейтіндігі жайында баяндалып отыр. Бақара сүресінің келесі бір аяттарында Алла Тағала «Уама туңфиқу мин хайрин фәли аңфусикум» қандай да бір нәрсені Алла жолында садақа ретінде сарып етсеңіздер, ол өздеріңіз үшін. «Уама туңфиқуна илля ибтиға уәджхилла» не нәрсені сарып етсеңіздер де, берсеңіздер де, Алланың ризалығы үшін ықылас пен беруге тиіссіздер. «Уама туңфиқу мин хайрин юаффа илейкум» қандай да бір игі істі жүзеге асырып, соны Алла жолында сарып етіп берсеңіздер де, ол сіздерге толығымен қайтарылады. «Уәнтум ля тузламун» сіздер ешқашан әділетсіздікке ұшырамайсыздар дейді. Міне құрметті жамағат, Алла Тағала біздерге қасиетті Құран аяттарында, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің өсиет хадистерінде садақа жасау арқылы біздің мал дүниеміз берекеленіп, еселеніп, бұл дүниеде де, ана дүниеде де өзімізге пайда келтіретіндігі жайында айтылып отыр. Осы жоғарыдағы біз айтқан аяттардың тәпсірінде Ибн Касир рахимахулла атақты тәпсірші білесіздер, былай дейді: Алла Тағаланың ризық етіп бергенінен парыз, нәпіл, садақа жұмсасаңыздар, Алла екі дүниеде соны қайтарады дейді. Парыз деп отырған зекет, нәпіл садақа ол кез келген уақытта Алла ризалығы үшін сарып етілетін игі амалдар. Келесі аяттың тәпсірінде Алла Тағаланың разылығын қалап садақа берген адам кез келген жағдайда садақа алушы адамның лайық немесе лайықты болмауына қарамастан сауап еленеді делінген. Яғни жоғарыдағы айтылған аяттың тәпсірінде Ибн Касир рахимахулла осылай садақаның екі дүниеде өзімізге қайтарылатындығы жайында, сауабын алатындығымыз жайында біздерге түсіндіріп беріп отыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көптеген хадистерінде садақа беруге, садақа бақыттың кілті екендігін біздерге үндейді. Пайғамбарымыз және оның сахабалары Алла жолында мал мүліктерін қалайша сарып етті? Олар Алла жолында жұмсауды кімнен үйренді? Өздері мұқтаж бола тұра, өзгелерді алдыңғы орынға қойып, қалайша соларға қол ұшын созды? Осы жайында тоқталатын болсақ, Абу Хурайра радиаллаху анхудан жеткен хадисте садақа беруші адамға күн сайын періште дұға жасайды екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде баяндалады: «Мә мин яумин юсбихул ибаду фихи илля ва малакан янзилани фаякулу ахадухума». Күн сайын таңертең Алланың құлдары ұйқыларынан енді оянып жатқан кезде екі періште аспаннан түсіп, «Аллахумма аати мунфиқан халафан». Солардың бірі айтады екен: «Е Алла Тағалам, Алла жолында садақа беріп, өзінің мал дүниесін сарып еткен пенденнің мал мүлкін арттыра көр, береке нәсіп ете көр» деп дұға жасайды екен. Ал екіншісі болса, «Аллахумма аати мумсикан талафан». Жиған тергенін жұмсамай, тығып отырған сараңды шығынға батыра көр деп кері дұға жасайды екен. Алла Тағала осы имам Бұхари, Муслим риуаят еткен хадисте айтылған бірінші топтағы адамдардың қатарында болуды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Мал дүниемізге Алла Тағала береке берсін. Алла жолында садақа арнап, жомарттық танытқан адам қашанда хақтың да халықтың да ризалығына бөленеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мына хадисінен көруге болады: «Ас-сахийу қарибу мин Аллахи, қарибу мин аль-джаннати, қарибу мин ан-нас, баиду мин ан-нар». Жомарт адам мал дүниесін садақаға арнайтын, Алла жолында
игі амалдармен шұғылданатын жомарт адам қашанда Аллаға, жұмаққа, адамдарға жақын келіп, тозақтан қашық болады. وَالْبَخِيلُ بَعِيدُ مِنَ اللَّهِ بَعِيدُ مِنَ الْجَنَّةِ بَعِيدُ مِنَ النَّاسِ قَرِيبُ مِنَ النَّارِ. Ал сараң адам болған болса, ол адамдардан, Алладан, жәннаттан алыс болып тозаққа жақын келеді. وَلَا جَاهِلُ سَخِيٌّ أَحَبُّ إِلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ مِنْ عَالِمٍ بَخِيلٍ. Надан жомарт адам, яғни білімсіз жомарт адам, сараң ғалымнан қарағанда Алла Тағалаға сүйкімдірек дейді. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисінде садақа беруші атымтай жомарт жандардың хақтың да халықтың да ризалығына бөленетін, жұмаққа жақын болған, тозақтан алыс болған пенде ретінде сипатталған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әрбір ісі, өмірі біздер үшін үлгі өнеге екені белгілі. Құранның аяттарында Алланың елшісінде сіздер үшін көптеген көркем үлгі өнегелер бар деген. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қалай садақа берді, қалай мәрттілік танытты, осы төңірегінде тоқталатын болсақ, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бәдәуи бір араб келеді. Шөл даласында мекендейтін бір мұқтаж жан келіп, пайғамбарымыздан садақа сұрайды, мал мүлік сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, қазір қолымда еш нәрсе жоқ, бірақ сен менің атымнан өзіңе қажетіңді ал, ақысын өзім төлеймін дейді. Осы оқиғаға куә болып отырған Омар ибн Хаттаб радиаллаху анху төзе алмай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға былай деп тіл қатады: «Я Алланың елшісі, сізден сұраған кезде бердіңіз, жарайды, ол кезде бар еді қолыңызда, ал енді қазір қолыңызда жоқ, Алла қолыңызда жоқ нәрсені тауып бер деп сізді бір жауапқа тартпайды ғой, жоқ деп айта салсаңыз болмас па еді» деп Омар радиаллаху анху пайғамбарымызға айтады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Омардың әлгі сөзін жақтыра көрмейді, ұнатпай сәл кідіріп отырған кезде келесі бір ансарлық сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға: «Алланың елшісі, Алла үшін беріңіз, ғарыштың иесі сізді аш қалдырмайтындығы өзіңізге мәлім ғой» дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның нұрлы жүзі жадырап күлімсіреп, жаратқан мені осы мақсатта жіберді ғой деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жадырап осылай айтқан екен. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мәрттігі, Алла жолында өзгелерге көмектесуге, садақа беруге осылай асығатын еді. Пайғамбарымыздың қасындағы мұсылмандардың анасы, пайғамбарымыздың жұбайлары да сондай мәрт, садақа беруде алдарына жан салмайтын еді. Имам Мәліктің риуаяты бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жан жары Айша радиаллаху анха бір күні ораза тұтқан еді. Сол күні бір мұқтаж адам келіп Айша радиаллаху анханың есігін қағады. Есігін қағып жаңағыдай садақа сұрайды. Ал ол күні Айша радиаллаху анха үйінде бір тілім қара наннан басқа еш нәрсе жоқ еді. Айша радиаллаху анха болса қасындағы көмекші әйелге үйдегі сол қалған бір тілім нанды бер деп тапсырады. Көмекшісі болса: «Бұдан басқа нанымыз жоқ қой, кешке аш ұйықтаймыз, бермей ақ қояйық» деп Айша анамызға жаңағыдай тоқтатпақшы болады. Бірақ Айша анамыз қоярда қоймастан әлгі бір тілім нанды садақа сұрап келген адамға, мұқтажға бергізеді. Әлгі көмекші Айша радиаллаху анханың өз хадистерде баяндалады. Айша радиаллаху анханың айтуымен нанды келген адамға бердім дейді. Кешкісін біреулер үйге піскен ет пен нан әкелді. Айша анамыз мені шақырып алып, мынаны жей ғой, мына нан әлгі бергің келмеген нанның орнына келген несібе ғой, нығмет қой деп айтты дейді. Қараңыздар, Айша радиаллаху анха мұсылмандардың анасының мәрттігі қандай. Және де Құран аяттарында жоғарыда баяндалғандай, Алла тағала әрбір берген садақаның орнын толтырады, еселеп қайтарады. Міне Алла тағаланың Құрандағы уәдесі осы. Айша радиаллаху анханың да оқиғасынан
осы нәрсені біз көріп отырмыз. Абдулла ибн Зубайр радиаллаху анхудың риуаяты бойынша ол кісі пайғамбарымыздың жұбайларын былай деп жаңа сипаттайды. Хазіретті Айша мен оның Хазіретті Айша мұсылмандардың анасы пайғамбарымыздың жұбайы. Енді соның әпкесі де Әсма радиаллаху анхада сондай бір жомарт кісі еді. Осы екеуіне өте таңырқап қарайтын едім дейді. Олардың жомарттығы бір-бірінен асқан өте ерекше еді. Айша анамыз болса біртіндеп жинайтын, сосын пақырларға бірден садақа етіп тарататын дейді. Ал Әсма радиаллаху анха болса, ертеңгі күнім қалай болады деп ойланбастан, толғанбастан қолындағысын сол сәтте мұқтаждарға садақа етіп таратып жіберетін еді дейді. Міне құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям да, оның жұбайлары да және сахабалары да мәрттікте мұқтаж адамдарға қол үшін созуда алдарына жан салмайтын еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тәлім тәрбиесін көрген сахабалардың мәрттігіне тоқталатын болсақ, қасиетті Құрани Кәрімде лән таналул бирру хатта тунфиқу мимма тухиббун. Өздерің жақсы көрген мал дүниелеріңді Алла жолында сарп етпейінше игілікке қол жеткізе алмайсыздар. وَمَا تُنْفِقُ مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. Алланың жолында не нәрсені сарып етсеңіздер де, Алла Тағала оны толыққанды білет деген Әли Имран сүресінің 92-ші аяты бар. Міне осы аят түскен кезде сахабалар басқаларға көмек қолын созуға, садақа амалын жүзеге асыруға бір-бірімен жарысқан еді. Хадистерде келеді: Кана ибн Умар радиаллаху анху иза ағжабаху шайун мин малихи тасаддақа бихи иттибаан лихадзил ая дейді. Осы аятқа амал еткен ибн Умар радиаллаху анху өзінің мал мүлкіне қайсына көңілі құлай бастаса, қайсысын жаны жақсы көре бастаса, дәл сол сәтте соны садақа ретінде мұқтаж адамдарға таратып жіберетін еді дейді. Сондай-ақ сахабалардың бірі Абу Талха радиаллаху анху да осы аят түскен кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келіп былай дейді: Алла Тағала Құранда өздерің жақсы көрген мал дүниелеріңізді Алла жолында сарып етпейінше игілікке қол жеткізе алмайсыздар деген, менің өзіңіз білетін жақсы көретін мал мүлкімнің ішінде Байраха деген бақшам бар дейді. Сол бақшамды өзіңіз қалаған жандарға садақа ретінде таратып беріңіз дейді, үлестіріп беріңіз дейді. Байраха деген бақша ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мешітіне қарама қарсы бағытта орналасқан керемет бір бақша еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кейде сол бақшаға барып демалып, ағаштарында саялап, дәмді суынан дәм тататын еді. Өте керемет бір бақша еді. Сол сүйген затын, дүниесін Алла жолында осы аятқа амал етіп Абу Талха пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям: пах шіркін, мына қандай керемет сауда, бұл сөзіңді естідім, Алла разы болсын, бірақ осы садақаңды өзіңнің туыстарыңның арасында үлестіріп бөліп бер дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жаңағы кеңесіне құлақ асқан Абу Талха, сонда жомарт сахаба, өзінің туысқандарына, көкесінің балаларына әлгі бақшаны садақа ретінде сыйға тартқан екен. Міне құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның көзі көрген сахабалар осында еді. Тағы бір оқиға Омар ибн Хаттаб баяндайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сахабаларынан болған бір кісіге қойдың басы ұсынылған екен. Тарту етіледі. Сонда әлгі кісі менен қарағанда бауырыма қажет ау деп келесі бір үйге садақа ретінде беріп жүреді. Сөйтіп әр қайсысы бір-біріне жөнелту кезінде қойдың басы жеті үйді аралап қайтадан бірінші үйге оралған екен. Қараңыздар, сахабалардың бір-біріне деген мейірімділігі, сүйіспеншілігі, махаббаты, өзінен көрі өзгенің қамын бірінші ойлауы қандай біздер үшін керемет үлгі өнеге десеңізші. Алла Тағала Құран аяттарына, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадистеріне, сахабалардың
өмірінде орын алған үлгі өнегелерге қарап бой түзеуімізді, солардан үлгі тұтуымызды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Жалпы садақа беру жайында Құран, аят, хадистерден, сахабалардан бөлек үлкен майталман ғалым ғұламалардан да үлгі өнегелер қалған. Ләйс ибн Саад деген сондай бір ғұлама болған. Ләйс ибн Саад бал сатумен айналысқан саудагер еді. Бір күні оның кемесі жағалауға келіп тоқтайды. Кемеде үлкен бөшкелерге құйылған балдар болады. Осы сәтте бір қарт әже Саадқа келіп, өзінің жаңандай кішкентай ыдысына бал құйып беруін сұрайды, өтінеді. Бірақ Ләйс ибн Саад әлгі әжейге жаңандай келісім бере қоймайды. Сөйтіп әлгі әжей кеткеннен кейін Ләйс ибн Саад қасындағы қызметшісін шақырып алып айтады: «Мынау әженің қай үйге баратындығын қарап ал», дейді. «Яғни мекен жайын анықтап ал», дейді. Сөйтіп мекен жайын анықтап болғаннан кейін бір бөшке балды сол кісінің үйіне жеткізіп садақа ретінде сыйға тарту етті, дейді. Әлгі қызметшісі таңғалады. Ол кей ана, дейді, жаңы әжей сізге кішкентай ыдысын әкеліп шамалы мөлшерде бал құйып беруін сұрағанда оның бетін қайтарып, енді қазір балды бөшкесімен үйіне апарып беруді меңзеп жатсыз, бұныңыз қалай, деп сұрайды. Сонда көмекшісінің сауалына Ләйс ибн Саад былай деп жауап береді: «Әлгі әжей шамасына қарай сұраған болатын, ал мен оған өз шамама қарай бергелі жатырмын. Әрбір садақа жасаушы адам өзінің берген садақасы пақырдың қолына тимей тұрып, Алланың құзырына жететіндігіне сенімі кәміл болған жағдайда садақаны алушыдан қарағанда оны берушінің әлде қайда соның ләззатын көбірек сезінетінін түсінетін еді», дейді. Яғни садақаны алушыдан қарағанда беруші көбірек соның рахатын, соның бақытын, соның ләззатын сезінетіндігін Ләйс ибн Саад атақты ғұлама біздерге жеткізіп жатыр. Құрметті жамағат, Алла Тағала баршамызға осы Құран, аят, хадистерге, пайғамбарымыздың өмірінде орын алған, сахабалардың өмірінде орын алған оқиғаларға үлгі өнеге тұтуымызды баршамызға нәсіп етсін. Қазақ халқы, жалпы біздің халқымыз көңілі дархан, жүрегі жайсаң халық. Әр қашанда қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің, деп ата-бабаларымыз келешек ұрпақты қайырымды болуға шақыратын. Алла Тағала бүгінгі садақа беру бақыттың кілті деген осы тақырыптағы уағызымызға амал етуді, екі дүниеде Аллаға лайықты құл, пайғамбарға сүйікті үмет болуды Алла Тағала баршамызға нәсіп етсін. Алла жолында жұмсаған әрбір игі амалдарымызды, садақамызды Құдай Тағала өз құзырында қабыл етсін. Уа ахиру дауана әнил хамдулиллахи роббиль аламин.